Оңтүстік өңіріне келген қалаулыларын облыс әкімі Дархан Сатыбалды арнайы қабылдап, Түркістан қаласына тарихи және рухани елорда мәртебесін беру туралы заңның маңыздылығын талқылады. Қазір тарихи шаһарды дамыту жұмысы жүріп жатыр деген облыс әкімі, бұл бастама қала дамуына тың серпін беретіндігін жеткізді. Түркістан несі басқа ғой, біз бұны түркі тілдестерінің осы рухани орталығы деп отырмыз. Келешекте бүкіл түркі тілдестерінің барлық іс-шараны осы жерде өткіземіз деп отырмыз, көшпенділермен болсын. Енді соған біз дайын болу керек, соған сондай бір статус болу керек. Бұл тек қана біздің қала емес, біз қала мен ертеңгі дұрыс даму, дұрыс бар нәрсені сақтап қаламаса, кейінге жеткізіп, біздің ұрпағымыз да ренжиді. Өзіміздің стилі, өзіміздің көне қала ретінде қалыптастыру керекпіз. Ал енді біз бұл тарихи орталық болған кейін, барлық стилі, бәрін сол ескі көнемен өзінің бір несі болу керек, дизайн көп деген сияқты. Ал Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Үнзейла Шапақ Түркістанның тарихи орнын айшықтайтын заң жобасы маңызды әрі керек құжат деді. Ол үкімет тарапынан қазақ тілінде әзірленіп ұсынылған алғашқы заң жобасы екенін айтты. Шынымен де 30 жылдың ішінде бірінші рет қазақ тілінде жазылған, үкіметтің өзі басшы болып жазылған заң, сондықтан бұл өте ерекшелігі бар. Екіншіден енді қанша дегенмен біздің мемлекетте халықтың қатысуының, яғни халықтың өздің еркін білдіруінің негізінде жазылған заң деп қараймыз. Себебі Түркістан халқы осыған дейін бірнеше мәрте айтып жүрген ой екен. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарының Түркістанға келу мақсатының бірі жергілікті тұрғындар, зиялы қауым өкілдерінің ойын, пікірін тыңдап, ұсынысын білу. Заңды бекітерде бұл ұсыныстар міндетті түрде ескерілмек.